Қан төгілген Сеннай алаңы кешеден бері қоршалған, қауіпсіздікке қатысы бар барлық құрылымдарда осы жерде жаны қиылған жақындары мен жарақат алған туыстарыңыз деген елде толассыз ағылып жатыр. Жарылыс болған жерге гүлшоғын қойып, қапыда қаза болып, жалғыз жан тапсырғандарға Ресей президенті келіп тағзым етті. Час, может, два назад они позвонили, сказали, что у них вещи в плохом состоянии, попросили привезти новые, попросили также привезти покушать, так голодные. 11 адам жарыс болған жерде бірден жан тапсырса, 3 адам ауруханаға жетпей, жарты жолда ауыр жарақаттан көз жұмған. Қаза тапқандардың ішінде Алматыдан Санкт-Петербургқа оқуға аттанған отандасымыз Максим Арышев та бар. Әу баста қырғын салған осы қазақстандық десе, кейін бұл ақпараттың жалған екені, метро вагонының күлін көкке ұшырған қырғызстандық қаскөй екені анықталды. Бұл ақпарат шындыққа жанаспайды. Комитеттің назарына бұл азамат бұрын түспеген. Ресейдің арнайы қызмет өкілдері мұны терактіге қатысы бар азамат ретінде қарастырып отырған жоқ. Ол жарылыстың ортасында болып, жәбір көруі де әбден мүмкін. Қазіргі таңда екі елдің арнайы қызметтері бір-бірімен ақпарат алмасып отыр. Максим Арышевтің Санкт-Петербург қаласындағы экономикалық университеттің студент екенін айтыпты оның анасы. Шұғыл түрде ұшып кеткен Максимнің әке-шешесі қаза болғандардың арасынан ұлдарының мәйітін таныған, ал Максимнен басқа өзге де өлгендердің арасында Қазақстан азаматтары жоқ. Дәл қазір 49 адам ауруханада жатса, тағы 13 адам дәрігерлердің қарауынан кейін үйлеріне қайтарылған. Ауруханада жатқан жаралыларға қала халқы кезек-кезек келіп көмегін беріп жатыр. Жарыс болған кезде микроэлементтер төңірекке түгел шашыраған. Салдарынан жараланған адамдардың денелерінен ұсақ металдарды анықтадық. Науқастардың дені ауыр жағдайда. Олардың ішкі құрылысы бүлінген, бас ми жарақаттары бар. Жылаған жұрт жақынын жоғалтқан ел қала ішінде жүздеп кездеседі. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев өзінің және барлық қазақстандықтардың атынан Ресей Федерациясының президенті Владимир Путинге көңіл айту жеделхатын жолдады. Онда қаза тапқандардың туған туыстарына зардап шеккендердің тез сауығып, отбасына аман есен оралуына тілектес екендігі айтылған. Ал соңғы мәлімет бойынша жарылғышты іске қосқан жанкештінің қырғыз азаматы екенін Қырғыз Республикасының ұлттық қауіпсіздік комитеті де растады. Внучка не отвечает. А давно ее потеряли? Я только вышла, она уехала, но технологически едет. Никого никак не дозвонитесь. Дочка. Так а дочка уверена, что она сейчас в метро находится? Она ехала в это время как раз. А сколько дочке лет? 23. Әмірболат Құсайынұлы, Бауыржан Қажаханов, Алматы телеарнасы.